Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс тақырыбы тестілеу жүйесін құру. Сәйкес қарастыратын сұрақтарымыз, файлдармен жұмыс, тест сұрақтарын файлдан оқу, тестілеу жүйесінің құрылымы, тест түрлері. Бұған дейінгі біз алдыңғы сабақта файлдармен жұмысты қарастырдық. Яғни біз мәліметтерді файлдан оқуды, мәліметтерді файлға жазуды және мәліметтердегі өзгерістер жасап өңдеп файлға қайта жазуларды қарастырдық. Файл C# тілінде сілтемелік тіл болып табылады, және ағын тілінде оқытылады. Өзінің сәйкес типтері бар. Енді біз тестілеу жүйесін құрған кезімізде ең бір көп қолданылатын құрылым бұл файл құрылымы. Яғни біз тест сұрақтарын және сәйкес тест сол сұрақтың жауаптарын файлдан оқимыз. Файлдан мен жұмыс принципін біз білеміз. Енді сол принципті біз мына тестілеу жүйесінде қолданамыз. Ал тестілеу жүйесінің құрылымы негізгі құрылымға қандай деген сұраққа тоқталатын болса, тестілеу жүйесінің құрылымы бастапқы алғашқы мәліметтер болады. Бұл алғашқы мәліметтер деген кезде тестілеу жүйесінің тақырыбы немесе қай пән екендігі таңдалады. Сонымен қатар тест тапсырып отырған қолданушы немесе студент өзінің мәліметтерін енгізіп жүйеге тіркелуі мүмкін. Бұл мәліметтер алғашқы мәліметтерге жатады. Бұдан кейін бізде тестілеу жүйесі екінші бөлім, бұл тестілеу жүйесі, үшінші бөлім сол тест нәтижесі. Енді тестілеу жүйесіне тоқталатын болсақ, бұл жерде тестілеу жүйесінде тест сұрақтары файлдан оқылады. Сонымен қатар тест сұрақтарын программа түрде анықтауға болады. Яғни базадағы 100 сұрақтан 30 сұрақ алынатын қалып, немесе 25 сұрағы алынатын қалып, сонымен қатар тест аяқталғаннан кейін, бұл тестілеу жүйесіне жауапталғаннан кейін, сәйкес келесі бөлімде тест нәтижесі шығады. Тест нәтижесінде ағымдағы тесттің нәтижелері шығу мүмкін. Сонымен қатар хаттама түрінде жауап берген сұрақтардың дұрыс және дұрыс емес екендері, дұрыс емес жауаптар санын хаттама түрінде соңынан көрсетілуі мүмкін. Ал енді тест түрлерінен тоқталатын болса, ол ашық тест, жауап жабық тест, жауапты сәйкестендіру, я жоқ жауапты тест, дұрыс жауабы бірнеше нұсқалы тест болып табылады. Тестілеу жүйесінің я жоқ түріндегі тест түріне сәйкес құрылған тестілеу жүйесін және бір нұсқасы дұрыс жауап, бірнеше нұсқадан бір жауап дұрыс тест түрінің тестілеу жүйесін сіздерге әдістемелік нұсқауға жүктеп қойдым. Өздеріңнің папкаларыңызда сол жерден сол тестілеу жүйесін қадамдарын талдап қайта қарауларыңызға болады. Енді осы аптадағы тест сұрақтарына өзіндік жұмыс тапсырмаларына тоқталатын болса, сіздердің орындайтын тапсырмаларыңыз ағымдық бақылауға арналған тестілеу программасын құру. Сонымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.